Қайырлы күн, ТДК-Қыр Ектелі арнасында күндізгі жаңалықтар студияда Дана Қайратқызы. Астана қаласында ұлттық ұланның авиациялық базасы ашылды. Айтулы шара президент Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жоғарғы қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаевтан қатысуымен орын алды. Авиабазының Елорда әуеайлығында орналасуы жеке құрам мен техниканы қажет жеріне уақытылы жеткізуге мүмкіндік береді. Сондай-ақ әуеден барлау жүргізу, зардап шеккендерді эвакуациялау кезінде ұлттық ұланның бөлімшелеріне авиациялық қолдау көрсететін болады деп хабарлайды Ақорда. Отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында Елордада ұлттық ұланның авиабазасы ашылды. Авиациялық базаның ашылуына қатысқан мемлекет басшысы бұл ұлттық ұлан ғана емес бүкіл әскеріміз үшін айтулы оқиға деді. Аталмыш база күштік құрылымдардың әлеуетін едәуір арттыруға мүмкіндік бермек. Ұшқыштардың шұғыл әрекет етуіне жағдай жасайды. Мемлекет қарулы күштерді жабдықтап, әскери инфрақұрылымды дамыту мәселесін айрықша назарда ұстайды, деді Тоқаев. Сондай-ақ президент елде орын алған алапат тасқынға қарсы күресте сарбаздардың еңбегіне баға берді. Биыл еліміз алапат тасқынға тап болды. Сын сағатта сарбаздарымыз халыққа қорған болып, алдыңғы шептен табылды. Олар антқа адал болудың озық үлгісін көрсетті. Осы орайда мен әскери ұшқыштардың кәсіби тұрғыдан білікті және шебер әрекетін ерекше атап өткім келеді. Олар зардап шеккен аймақтарға гуманитарлық жүк жеткізді, азаматтарды қауіпсіз жерге көшірді. Соның бәрін мінсіз атқарды. Президенттің айтуынша, Қазақстанның әскери қызметшілері Біріккен ұлттар ұйымының аясындағы түрлі халықаралық миссияларға қатысып бітімгершілік борыштарын табысты атқарып келеді. Биыл олар өз міндеттерін Голан жоталарында алғаш рет дербес орындауға кірісті. Бұл әскеріміздің дайындық деңгейінің жоғары екенін және еліміздің әлемдік аренада беделін өсіп келе жатқанын анық көрсетеді, деді ол. Құрметті отан қорғаушылар, елге қызмет әр азаматтың қастерлі борышы. Бауыржан Момышұлы ерлік елдің қасиеті деп айтқан. Біз ел жүрек батырлар мен даңқты бабалардың ұрпағымыз. Сіздер осы жолды абыроймен жалғастырып келесіздер. Отан алдындағы қызметтеріңізге табыс тілеймін. Байрағымыз биік, тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Су жаңа авиабазаның ашылуы барысында мемлекет басшысына қарулы күштердің, басқа да әскери құрамалардың ұшақтары мен тікұшақтардың, жауынгерлік және арнаулы техникалардың жаңа үлгілері таныстырылды. Сонымен қатар Тоқаев авиабазадағы бірқатар инфрақұрылымдық нысанды аралап шықты. Одан әрі президент әскери қалашықтың даңғазалында болып, құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырды. Ұлттық ұлан авиабазасының Астана әуеайлағында орналасуы жеке құрам мен техниканы қажет жеріне уақытында жеткізуге мүмкіндік бермек. Сондай-ақ әуеден барлау жүргізіп, зардап шеккендерді эвакуациялау кезінде ұлттық ұланның бөлімшелеріне авиациялық қолдау көрсететін болады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы Астанадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. Елде орын алған су тасқыны бойынша қылмыстық іс қозғау керек. Мәжіліс депутаты Абзал Құспан бастаған топ бас прокуратураға сауал жолдап, су тасқынының алдын алмаған. Салғырттық танытып, жол берген үшін жауапты тұлғаларды, яғни әкімдерді жауапқа тартуды талап етті. Тасқын су барысында батыс өңірін аралап келген депутат Құспан әкімдіктер өзен бойындағы су жайылмаларынан жер берген, саяжайларды іс жүзінде тұрғын үйге айналдырған, яғни жарық, газ тартып, азаматтарды тұрақты тіркеуге рұқсат берген. Биыл елімізде ірі көлемдегі су тасқыны орын алды. Әлі де судың бетін қайтару шаралары жүріп жатыр. Су тасқынында мемлекет те, азаматтар да аса ірі көлемде шығынға ұрынды. Адамдарымыздан айырылдық, деді депутат Құспан. Су басқан аймақтарда болып қайтқан мәжілісмендер жергілікті әкімдіктер тарапынан заңсыз әрекеттер жасалғанын айтады. Батыс Қазақстан облысы мен Атырау облысының Құлсары қаласы бойынша бас прокуратура деңгейінде тексеріс жүргізу керек, деді депутат. Су тасқынының алдын алмаған, салғырттық танытып жол берген үшін жауапты тұлғаларды, яғни әкімдерді жауапқа тартуды талап етті. Әкімдіктер өзен бойында су жайылымдарынан жер берген, саяжайларды іс жүзінде тұрғын үйге айналдырған, яғни жарық, газ тартып, азаматтарды тұрақты тіркеуге рұқсат берген. Сондай-ақ заңсыз бөгеттер салған. Құлсарыға қатысты жергілікті белсенділер, облыстық, аудандық мәслихат депутаттары Жем өзені бойындағы заңсыз салынған бөгеттер туралы мәселені былтыр 2023 жылы көтеріп, жергілікті әкімшілік пен прокуратура тарапынан ешқандай қолдау таба алмаған себепті оларға сенбейді. Барлық тиісті құжаттар, фактілер менің қолымда бар. 2011 жылы орын алған су тасқынынан Батыс Қазақстан облысының билігі сабақ алмағанға ұқсайды. Сол кезде де бүкіл мамандар өзен жағасынан үй салуға рұқсат бермеу керек деп дабыл қаққан болатын. Енді сол
жерлер тағы да суға кетті. 2011 жылы Самал ауданы саяжайын тұрғындарына деп мемлекет облыс орталына үй салып берді. Алайда саяжай жерлерін мемлекет қорына қайтарып алған жоқ. Абзал Құспанның айтуынша, жергілікті жерде шенеуніктер жерді емденіп алып, қайта сатып пайда көріп отыр. Әкімдікке жақын пысықтар мен пысықайлар гектарлап тегін жер алып алады да, қара халыққа 10 сотықтан бөліп сатады, болды. Нәтижесінде жергілікті әкімдік қызметкерлері сол жерді бөлу мен берудің қызығын көреді, қарапайым халық зардабын тартады, ал барлық шығынды мемлекет өз мойнына алады. 30 жылғы ескі схема қашанғы жалғаса бермек. Мәжілісмен бас прокурордан тасқын судың алдын алмай, енді мемлекетті шығынға батырып отырған тұлғалар жауапқа тартылу керек деп талап етті. Бұл фактілер тек Батыс Қазақстан облысы мен Атырау емес, барлық өңірге тән жағдай. Бұдан шығатын қорытынды біреу: жер заңнамасына қатысты кең көлемді кешенді тексеру тек республикалық деңгейде ұйымдастырылса ғана нақты нәтиже болады деп есептеймін. Мен өз тарапымнан осындай комиссия ұйымдастырылған жағдайда қолымдағы барлық материалдарымды бөлісуге дайынмын. Соңғы 2 жылда Батыс Қазақстан облысында жерге қатысты жемқорлық фактілерімен әкімдіктің де тіпті облыс прокурорында лауазымды қызметкеріне сот үкімдері шықты. Ең соңғы факті елді су басып дүрлігіп жатқанда Орал қаласының архитекторы пара алу үстінде ұсталды. Өкінішке орай, мұндай фактілер тек жоғарыда аталған Батыс Қазақстан облысы мен Атырау өңірлерінде ғана емес, барлық аймақта орын алуда, дейді депутат. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыркек телеарнасы, Астанадан. Су тасқынынан зардап шеккен кәсіпкерлер үшін салық төлемдері бойынша кейінге қалдыру мерзімі осы жылдың 1 шілдесіне дейін. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы мемлекеттік кірістер департаменті өкілдері мәлімдеді. Салықтық әкімшілендіруді реттеудің өзге тәртібін белгілеу жөніндегі бұйрыққа биыл 17 сәуірде қол қойды. Кейінге қалдыру су тасқынынан зардап шеккен бизнес өкілдеріне салық төлемдері мен бизнес нысандарды тексерулердің барлық түрлері бойынша қолданылады. 2024 жылғы 1 наурыздан 30 маусымға дейінгі кезеңде басталатын салық есептілігін тапсыру мерзімдері 2024 жылғы 1 шілдеге ауыстырылады. Біз қазір қала және аудан әкімдіктерінен су тасқынынан зардап шеккендер бойынша ақпарат алып жатырмыз. Сол бойынша жұмыс жасайтын боламыз. Үкімет маусым аралық кезінде көкөніс бағасының өсуін тежеу үшін алдын ала шаралар қабылдауды бастады. Күнделікті бағаның өзгеруіне талдау жасап, нарықты өз өніммен толық қамтамасыз ету Бектеновтің басқармаларға берген тапсырмасы. Осы мәселе қаралған жиында премьер-министр келісім шарттарды уақытылы жасап, өнімдерді үздіксіз жеткізуді қамтамасыз етуді міндеттеп отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Соңғы шептада қарақұмық, пияз, күнбағыс майы, ұн тағы басқа әлеметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 0,3%-ға төмендегені байқалады. Айтарымыз бұл емес, көктем шыға маусым аралық кезеңнің әдеттегі көрінісін қайталап, көкөніс бағасының көтерілуі қалтаға соғады. Для их стабилизации мы напрямую контрактуем. Бағаны тұрақтандыру үшін Өзбекстан мен Тәжікстанның жеткізушілері мен делдалдарды қоспағанда бәсекеге қабілетті бағамен тікелей келісім шартқа отырамыз. Бұл жұмысты Қазтрейд жүзеге асыруда. 9 ауыл шаруашылық өнімдерін өндіруші кәсіпорыннан импорттық көкөністерді жеткізуге жалпы көлемі 4000 тонна картоп пен пиязды жеткізуге келісім шарттар жасалды. Үкіметте өткен отырыста жауаптыларға кем дегенде 18,6 мың тонна картоп, 7,2 мың тонны сәбіз, 5 мың тонны пиязды нарыққа енгізу туралы ұсыныс берілгені айтылды. Бағаны тұрақтандыруға фискалдық және құқық қорғау органдары да тартылған. Олар сауда ставкасын асырған үшін және өнімсіз делдалдарға қатысты 1000-нан астам әкімшілік іс қозғады. С помощью электронных счетофактур. Электрондық шот фактураларды қолдану арқылы 2,5 мың баға белгілеу тізбегі талданды. Сауда, салық және монополияға қарсы заңнаманы бұзудың 800-ден астам фактісі анықталды. Арман Шаққалиев жариялаған деректер халық үшін есеп емес, бейресми болса да, жоғарыда аталған өнімдер бағасы арзандағанының бір дәлелі блогерлердің бірі жариялаған видео болды. Я хранил этот чек целый год только ради этого видео. Снова. Мы сравним с ценами из прошлого видео. Лук репчатый стоил 130 тенге, а сейчас 74. Мука цес на 2 килограмма в прошлом году стоила 826 тенге. 803. Только курица, получается, подорожала. Макароны, маква, свитки. В прошлом году 479. Сейчас 305. Даже с акцией 447. В итоге чек, который в прошлом году стоил столько, в этом году стоит вот столько. Я тоже в шоке.
Бұл бағалардың егже-тегжелі тізімінің бір бөлігі ғана. Жалпы алғанда, сәуір айында жылдық инфляция 8,7%-ға төмендеді деп хабарлайды ұлттық статистика басқармасы. Бірақ баға белгісі көптеген факторлардан тұратынын ұмытпаған жөн. Кезгелген өнімге өндіріс шығындары, шикізат бағасы, қызметкерлердің жалақысы, салықтар, көлік және тағы басқа сигарет. Бұған шенеуніктер айтқандай делдалдардың да әсері бар. Аружан Султанова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Шамғонов, ТДК, 42 телеарнасы. Жалғастырамыз, Маңғыстау облысында жаңа мамандықтар атласын құру жобасы басталды. Тың бастаманы ғылым және жоғары білім министрлігі қаржыландырылған. Энергетика, көлік-логистика, құрылыс саласының мамандары мемлекеттік жоғары оқу орындарымен бірлесе форсайт болжау әдісін қолдана отырып, келешек еңбек нарығына қажет мамандықтар тізімін құруда. Сюжетке зер салайық. Исенов университетінде Skills Technology Foresight әдісін негізінде Қазақстан өңірлерінің жаңа мамандықтармен құзыреттер атылыстарын әзірлеу жобасы аясында энергетика, көлік және логистика, құрылыс салалары бойынша Foresight сессия өтті. Оған аталған салалардың білікті мамандары қатысты. Шараның мақсаты Foresight болжау әдісін қолдана отырып, болашақ еңбек нарығына қажетті мамандықтарды анықтау. Именно те люди, которые находятся здесь, эксперты в группах. Форсайт сессия не мақсатты өткізіліп жатыр. Қатысушылар, яғни сарапшылар, болашақты болжауға тырысады. Олар энергетика, көліктік логистика және құрылыс салаларының енді 15 жылдан кейін болашағы қалай болады деген сұрақтарға жауап іздейді. Соның нәтижесінде Маңғыстау облысында жаңа мамандықтардың атласы жасалады. Мәселен, бизнес саласы өздеріне қандай мамандар қажет болатынын алдын ала біліп дайындалады. Ал жоғары оқу орындары соған лайықты білім бағдарламаларын жасақтайды. Сессияның бірінші күні энергетика мен көлік және логистика салалары бойынша екі топ жұмыс істеді. Нәтижесінде теңіз ісінде жасанды интеллектті қолдану, ақылы жолдарды көбейтіп, жолдарда сервистік қызметтердің сапасын арттыру, транзиттік тасымалдау көлік түрлерін біріктіруді және мультимодульді операторлардың жұмысын синхрондау үшін цифрлық технологияларды пайдалану қажеттігі айтылды. Қазіргі таңда транспорт және логистика саласы бойынша мамандықтар тапшы. Капитандарымыз, аға механиктарымыз, аға көмекшілер капитандарын өте аз. Осы бойынша қазір осы форсат сессиясын пайдалана отырып, біздер жоғарғы отырған, жоғарғы лауазымды, жоғарғы орындарға ұсыныстарымыз беріңіз келеді. Осы біздің Маңғыстау өңіріне бізге теңіз саласын дамыту керек. Теңіз әлемдегі теңіз державасын айналымыз керек болып тұр. Ал энергетика саласы бойынша да өзекті трендтер анықталды. Тәжірибелі мамандар болашақта ядролық инженер, ақылды желі дизайнері, жаңартылатын энергия жобаларының менеджері, киберэнергетик секілді жаңа мамандықтарға сұраныс болатынын айтады. Ақтау Есенов атындағы Каспи университетін инженеринг университетінде екі күн осы форсайт сессияны ұйымдастырған. Ұйымдастырғанда біздер осы жерде жан жақтан келген эксперттермен оқулық және арнайы пән беретін оқытушылармен осы жерде сол біздің нағызғы қазіргі көтеретін энергетика саласында сұрақтарды талқыладық. Квалификацияларды оқытатын модераторлардың өздерінің білімен біліктері де өте тәуір. Энергетика саласында алға қарай дамып көтеріліп жатыр. Сол себепті де біздерге в целом мамандарды жаңарту мәселесі туындап тұр. Мысалы үшін қазір біздің Маңғыстау өңірімізде жетіспейтін мамандар бар. Жетіспейтін мамандар ол инженер-релейщики, техник-релейщики, жаңағыдай расчет есебін шығарып білетіндер, метрологтар өте маңызды маман. Foresight сессияда құрылыс саласы да назардан тыс қалмады. Мамандардың айтуынша жүктерді құрылыс алаңдарына тасымалдау үшін ұшқышсыз дрондар пайдалы болуда. Болашақта оған сұраныс арта түспек. Сондай-ақ бүгінде құрылыс саласында кадр тапшы. Цифрландыру қолға алу қажет. Сессияның нәтижесінде үш сала бойынша маңызды деген 30-ға жуық тренд анықталды. Жобаның келесі сатысында алынған мәліметтер сараланып, жаңа мамандықтардың тізімі шығады. Skills Technology Foresight әдісі негізінде Қазақстан өңірлерінің жаңа мамандықтар мен құзыреттер атылыстарын әзірлеу жобасы. Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігі гранттық қаржыландыру негізінде жүзеге асуда. Оның аясында Маңғыстау, Атырау, Қостанай, Алматы, Түркістан, Ұлытау облыстарына арналған жаңа мамандықтардың атылысы жасалады. Жасұлан Мұқан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.
Хабарымызда жалғастырамыз. Саяжайдағы үйлерді жалға алып тұрғандардың да шығыны өтеледі. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында өткен брифингте облыс әкімінің орынбасары Тілепберген Каюпов айтты. Тек ол үшін тұрғындар комиссияға қажетті құжаттарды тапсыруы керек. Батыс Қазақстан облысында қазір төтенше жағдайдың салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр. Облыс бойынша 420 үй тұруға жарамсыз деп танылған. Қазір бұл баспаналарды бұзу жұмыстары жүруде. Орнына жаңа тұрғын жай тұрғызылады. Егер комиссия су кірген үйді қарап шығып, тұруға жарамды деген баға берсе, онда үкімет үйге жөндеу жүргізуге ақша төлейді. Ол үшін облыс деңгейде арнайы комиссия құрылды. Сол комиссия өзінің жұмысын арнайы ұлттық экономика министрлігімен бірлесіп жүргізетін болады. Қарыздардың төлеу мерзімдерін кейінге шегеру бойынша, су тасқынан зардап шеккендерге несиелер бойынша төлемдер 24 жылдың 1 сәуірі мен 30 маусымы аралығында 3 ай мерзімге кейінге қалдырылады. Бүгінгі күні комиссия үйлерді аралап бағалау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ешкімнің де өтінішілігі назардан тыс қалмайды. Су тасқынынан келген барлық шығын өтеледі деп атап өтті аймақ басшысының орынбасары. Оған қоса мал шығын өтеуге облыстық бюджет резервінен 187 миллион теңге қаражат бөлінген. Бұл сома біртіндеп құжат жинаған отбасыларға және бір жолғы 100 айлық есептік көрсеткіш сомасында демеу қаржы ретінде төленеді. Осы аптадағы шығындар 587 миллион теңгеге қосымша 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы әлеуметтік көмек жазап шеккен тұрғындарымызға да бөлініп отыр. Ол күні бүгінге төленіп басталды. Бұл жерде басым сома Орал қаласы бойынша. Үшіншіден 278 миллион теңге көлемінде қаражат облыстық бюджеттен аудандардағы электр желілерін қалпына келтіру жұмыстарын, бұл да шұғыл шығындар, кезек күттірмейтін жұмыстар. Электр желілеріміз қалпымызға келтіруіміз керек. Бұдан бөлек суға кеткен тұрғындардың мүлкіне де өтемақы беріледі. Оның ішінде тұрмыстық техникалар шығыны нарықтық бағаға сәйкес өтеледі. Суға кеткен мүліктердің арнайы тізімі бекітілген. Оны лицензиясы бар тәуелсіз бағалаушы есептейді. Бір сөзбен айтқанда, су жаңа техника сатып алып берілмейді. Тек бекітілген тізімге сәйкес шығынның құны ғана төленеді. Жалпы тұрмыстық техника мен мүлікке берілетін сома 553 800 теңгеден аспайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Президентінің бастамасымен «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы аясында жаппай көшет отырғызылды. Дәрігерлер, мұғалімдер мен еріктілер, спортшылар, өндіріс қызметкерлері қолдарына сыпырғыш, күрек, тырма алып, қаланың бірнеше ауданында тазалықпен абаттандыру жұмыстарын жүргізді. Ақтөбе индустриалды аймағында пирамидалы терек отырғызылды. Оны күтіп баптау оңай, сондай қарағай көшеттері де бар. Өйткені қылқан жапырақты ағаштар мол оттегімен қамтамасыз етеді. Ал мұндай желектер индустриалды саябаққа ауадай қажет. Акцияның бастамашысы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы. Бұл бастаманы ел президенті мен облыс басшысынан алдық. Бұл үшінші сенбілік. Бағдарламаға ағаш отырғызу жұмыстары кіреді. Оның 60-ы қылқан жапырақты, 20-сы жапырақты. Біз индустриалдық аймақта орналасқанбыз. Бұл өңірімізде өнеркәсіп пен өндірістің дамуына серпін беретін ерекше аумақ. Экологиялық акцияға индустриалды аймақ өкілдері қосылды. Қазір мұнда қаланы абаттандырумен айналысатын ірі өнеркәсіп орындары жұмыс істейді. Сенбілік жұмыстары аясында айналаны абаттандыру және тазалау жұмыстары жүргізілді. Жол бойымен әкімшілік нысан маңында қылқан жапырақты ағаштардың 100-ге жуық көшеті отырғызылады. Көшеге 10 мынандай қарағай алып келгенбіз. Осының өзіміздің үлесіміз, мына республикалық экологиялық акциясын сол бастамасы «Таза Қазақстан» онынан болсын. Біз Ақтөбе индустриалды аймағының өкілдері ретінде «Таза Қазақстан» акциясына қатысып, ағаш отырғызып, көгалдандыру бастамасын қолдаймыз. Ұйымдастырушыларға алғыс айтамыз, әрқашан қолдаймыз, сіздермен біргеміз. Біз барша қазақстандықтарды тазалық шарасына қатысуға шақырамыз. Ақтөбеліктер туған қаласын көркейтуде, саябақтар мен ескерткіштердің айналасы тазартылып, ағаштар отырғызылды. «Таза Қазақстан» акциясына жас ұрпақ белсенді қатысты. Балалар достық аллеясының қоқыстарды жинап, ағаштарды әктеп, қоқыс жәшіктерін сырлады. Этномәдени бірлестіктердің өкілдері бұл аумақта тазалық жұмысын жасауы бірінші жыл емес. Дәстүр бойынша отбасы мүшелерімен сенбілікке қатысады. Азаматтарымызға көтеріңкі көңіл күй сыйлағымыз келеді. Біз Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдеріміз. Неше түрлі этностар, әртүрлі мәдениет пен дін өкілдері бар. Біз қазақстандықпыз. Біз бір отбасымыз, бір халықпыз. Бүгін жерлестеріммен келдім. Тазалық жұмысына атсалысайық. Бірге болайын деп шештім. Біз бір отбасымыз. Қала көшелерін таза ұстау, жасыл желек отырғызу
тұрғын ретінде біздің мойнымызда. Қаланы көгалдандыруға студенттер де өз үлесін қосты. Жасыл ел жасағының мүшелері 300-ге жуық көшет отырғызды. Бұл жолы жастар халықаралық әуежайдың аумағын абаттандырған. Айта кетсек, бір күнде қаланың әр жеріне 500 түп ағаш отырғызылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, табиғатты қорғау акциясына қатысушы тұрғындардың саны күн сайын артып келеді. Жастар қоғамдық орындарды тазалаумен қатар, қариялар үйлерінің ауласын тазалауға да атсалыспақ. Айым Сүлейменова, Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыркек телеарнасы Ақтөбеден. 5 сәуір православтықтар Пасха мейрамын тойлайды. Пасха христиандықтардың басты мерекесі. Ол 40 күнге созылған христиандық мерекенің аяқталуын білдіреді. Жыл сайын бұл мейрам күні өзгеріп тұрады. Яғни күн ай күн тізбесі бойынша есептеледі. Есептеулер бойынша көктемгі күн мен түннің теңелуінен кейінгі ай толған соң 1-ші жексенбіге сәйкес келеді. Сердечно поздравляю вас. Барлығыңызды 4-нен 5-ші мамырға қараған түні кез келген шіркеуге дұға етуге шақырамын. Адамдар күлше нан, боялған жұмыртқа келіп басқалармен бөліседі. Мұқтаждарға көмектеседі. Бұл күні барынша игі іс жасауға асығу керек. Жаратушы иеміз бізді жақсы көруге, мейірімділікке шақырады. Осындай керемет мейрамда біз қуанышымызды басқалармен бөлісеміз. ТДК Ақыркек телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай. Айта кетейік, осы жексенбіде апталық ақпар бағдарламасы өтеді. Ең өзекті мәселелерді талқылайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.